газ тарату желілерін құрылысын қолдауды сұраймыз. Атап айтсақ, Қарағанды облысында, яғни Қарағанды, Теміртау, Жезқазған және қосымша 5 елді мекенге 28,7 миллиард теңге. Бұл жоба нәтижесінде 270 мың адам қамтылады. Ал Ақмола облысына 10 миллиард теңгеге 100 мың адам көгілдір отынға қол жеткізеді. Сарыарқа магистральды газ құбырын салу барысында аталған жобаларды да іске асыру өте маңызды. Жалпы газбен қамту жобаларын іске асыру нәтижесінде еліміздің шамамен 740 мың адамы газбен қамтылатын болады. Бұдан әрі екі магистральды газ құбырын салуға 60 миллиард теңге бөлу ұсынылып отыр. Бірі Ақтөбе облысы 30 миллиард теңге, ал екіншісі Маңғыстау өңірі. Ол жаққа да шамамен 30 миллиард теңге қарастыруға жетті.